әлемнің көптеген елдерінде террористік деп танылған ислам мемлекеті ұйымы енді филиппин аралдарына да жетті Мауты деп аталатын содырлар тобы дайыш құрамына кіргенін жариялап Минданау аралындағы мектеп шіркеп және түрмені өртеп жіберді 20 миллионнан астам халқы бар Минданау аралында алпыс күнгі соғы шағдайы жарияланды қарулы содырлар бірнеше ғимаратты басып алып әлеуметтік нысандарды өртеп жіберген осыған орай мәскеуде жүрген филиппин президенті тек владимир путинмен ғана кездесіп одан қару жарақ сұрап қалған жоспарланған шараларға қатыспастан еліне шұғыл түрде ұшып кетті